Еліміздің жоғарғы оқу орындарының жетекшілері біліктілікті арттыруға арналған бір айлық курс аяқтап, сертификаттарға ие болды. Оқу барысында ректорлар, проректорлар, декандар мен кафедра меңгерушілері Сингапур мен АҚШ университеттерінде білімін шыңдады. Ал Назарбаев университетінде өткен шаралар аясында топтық жұмыстар жүргізіліп, жетекшілер өзара тәжірибе алмасты. Алты айдан кейін курстың нәтижесі шығарылатын болады. Бұл көрсеткіш жоғарғы оқу орындарының стратегиялық жоспарымен салыстырылады. Жаңа бағдарлама 3 жылда жүзеге асуы тиіс. Осы уақыт бедерінде жоғарғы оқу орындарының 300 қызметкері кәсіби біліктілігін арттырады деп жоспарлануда. Перед министерством, ректорским корпусом. Министрлік пен ректорлар алдында білім беру жүйесін жоғары деңгейге көтеру және оны әлемдік білім беру жүйесіне интеграциялау мақсат тұр. Бұл бағдарлама сіздерге шетелдік мамандармен тәжірибе алмасуға жақсы мүмкіндік берді. Оны пайдаланып, курсқа белсенді қатысқандарыңыз үшін сіздерге алғысымды білдіремін. Қазіргі таңдағы өзекті мәселелердің бірі ол автономиялық басқару, автономиялық басқарудың жүйелері, оның ішіндегі корпоративтік басқару жүйесі, академиялық бағдарламаларға академиялық тәуелсіздіктер беру, соның ішіндегі стратегиялық жоспар, әрбір вуздың алдына қойған мақсаттары, ол мақсаттардың барлығын машықтану, білу, терең зерттеу осы курстың үш бөлімінде қарастырылды.